құрметті көрермендер, тікелей эфирде әдеттегідей таң жолпан. Енді спорт журналистикасы күнімен құттықтағымыз келіп студиямызға спорт аңыз, спорт комментаторын, спорт журналистін шақырып отырмыз. Құрметті көрермендер, өздеріңіз де танып отқан боларсыздар. Амангелді Сейітхан ағамыз бүгін біздің студиямызда. Қайырлы таң аға. Мейрамыңыз құтты болсын. Рахмет, рахмет. Спорт журналисті күнімен осы мүмкіндікті пайдаланып барша әріптестеріңізді құттықтап қойсаңыз болады дәл қазір. Әрине, біз бірнеше буынмен жұмыс істеген, мен өзімді айтып отырмын, алдыңғы буын ағалар, орта буын, не қазір кішкентай біздің ізбасарлар дейміз бе, солармен де әріптес болып жатқан жайымыз бар. Енді баршасын құттықтаймыз. Несіп Жүнісбаев қазақ спорт журналистикасындағы менің ұстазым. Сол кісіден бастағым келеді. Егер Несағаң мені бауылмағанда, егер Несағам жол сілтемегенде, мүмкін мен спорт журналистикасында болар ма едім, болмас па едім. Сейдахмет Бердіқұлдан басталып келе жатқан бұл бір тізбек. Сейдахмет ағамыздың шәкірті Несіп Жүнісбаев, Қыдырбек Ырысбекұлы, Жүсіп Хисім. Мен шәкірт деген сөзді, ұстаз деген сөзді тоқтаттым Несаға деген. Ары қарай аға буынды айтып отырмын да, Сайын аға тұрсынып қайтыс болып кетті, Дендер аға егіз қайтыс болып кетті. Енді Анатолий Петибрат деген мына фейсбукта отырады, спорт журналистикасына кейіннен келсе де біршама еңбек сіңірді. Одан кейінгі буындар Лифтинцевтен бері қарай Александр Тафин, Максим Карташов, Игорь Федоренко. Өте көп. Иә, енді өзіміздің мынау қазақтан Талғат Садықов, енді бергі буынына Ермахамет есейлерге жететін болса, одан кейінгі буын мынау Ермек Төренияздар. Не қаншама біздің мемлекетте спорт журналистері бар, енді бәрін біз әрине шын жүректен құттықтаймыз. Енді Амангелді аға, шыны керек сөздің арасында бір жағынан толқып отырмын сізбен сұхбаттасып отқаным. Себебі кішкентай кезімнен сіз комментатор болған, сіз тізгіндеген футбол матчтарын көріп өстік. Өзім футболды шынымен де сіздің арқаңызда футболға деген махаббатым оянды десек те болады, шыны керек. Енді сол кездерді бір еске түсірсек, қазіргі спорт комментаторлығының мектебінің жағдайы қалай сол кезбен салыстырғанда? Енді салыстырғанда біз айттық, және ұстаз дегенді тегін айтып отқан жоқ біз. Өйткені бізді баулады, біз тыңдадық. Анау әгі Мұқағалидың сөзі бар, еркелей білдік, елге біз есер соқ болып кетпедік деп. Сол сияқты біз ұстазға еркелеген шығармыз, ұстазды бірақ тыңдадық. Бір ғана Несақ емес, сол кездегі Дендербай егіз бағамыз. Отырмаңдар дейтін. Әй, неге отырсың? Бар ана, медеуде дайындық болып отыр. Анау Алматының бір шетінде тағы да оқу жаттығу жиыны болып отыр. Сен неге соған бармайсың дейді? Жарыс неге бармайсың дейді? Не болмаса Сайын аға тұрсын. Сәкем өзінің парасатымен, пайымымен бақыт тапқан отыратын қабақпен басқа. Не болмаса күні бүгінге шейін осы Жүсіп аға Хисім. Бұл кісі әгі энциклопедия. Содан кейін бұл кісі дерек көзі. Кез келген сәтте қазір де телефон шалып сол кісіден сұрайтын болсақ, 56 жылғы әлем чемпионатында 4-ші күн кеткенде табанасында айтып береді. Міне сондай мықтылар біздің жан жағымызда болды, және солардан тәрбиелік. Ал енді телевидениеге шақырған, енді жаңа осы құттықтауды сол кісіге арнағым келіп отыр, Рабат аға Жәнібек. Телевидениеге шақырған мені сол кісі. Әйтпесе біз газетте болдық, газетте өсіп жетілдік. Содан кейін телевидениеге Рабат ағам шақырды. Шақырғанда да деп, әй, сен кел жұмысты деген жоқ. Несіп аға ашуланып отыр дейді, Сайын ағам айтады. Сосын, әй, ашуланып отыр ғой дейді. Неге десем, сен бірдеме бүлдіргенсің ғой дейді. Жоқ, мен іште бүлдірген жоқпын әзірше деймін ғой. Сөйтсем, жоқ, өзі қатты ашуланып отыр саған дейді. Мен түсінбедім, Сайын аға деймін де. Сен телевидениеге ауысып кеткенсің ба дейді. Қашан? Жоқ, сен ауысып кетіпсің дейді. Айтамын ғой мынау, білмеймін десем. Сөйтсем, жоқ, ағаң көріп кепті, сенде ана бүйрек шығып кеткен дейді. Содан кейін барып осы қазақ телевидениесі қатарға дейді. Содан звондайды отдел кадрдан. Сіз неге жұмысқа шықпайсыз деп. Қайдағы жұмыс? Сіз білмейсіз. Сайын аға отырған сол кезде, сол кісі сонда көз жеткізді. Қайдағы жұмыс? Сіз 5 күн болды, сізге бұйрық шықты ғой дейді.
мен сендерге арыз жаздым ба, барам дедім ба, десем білмеймін деп қоя салды. Бір уақытта Рабат ағам звондайды ғой, енді ол кезде сот деген жоқ, мына ұялы телефон жоқ, ана кабинеттегі телефон, жұмыс телефон. Әй, Аманжан, саған приказ шығып кетті дейді. Аға, қайдағы бюро ол, десем, білмеймін, жазып қойдым, бір жерге сол тізім өтіп, енді ағам біліп тұр ғой енді. Содан кейін ана жерде Сайнаға несібаға барып түсіндірді, мына өзі біліп отқан жоқ. Бұған звондап отырды. Содан кейін келіп батасын беріп екеуі. Ренші басылды. Иә, онда түсіндік деп. Сөйтсек, Рабат ағам қосып жіберді, қалай шығып кеткен ол? Мен оған не арыз берген жоқпын, не құжат тапсырған жоқпын. Бірақ өсті, бірақ сағаттың ішінде осы телевидениеге топ етіп түстік. Енді мен телевидениені білмейтінім соншалықты, мен мына кассетамен оның қабы болатынын ұқпайды екенмін. Кассета алып келе жатыр дейді, алып кеп берші дейді, барсам мынандай осы екен деп беріп тұрмын. Сөйтсем ол қабық екен, ішінде кассета болмай. Ал режиссер Бағлан Бидайбай осы Қазспортта жұмыс істеді. Кейінде сол Бағлан айтады, мен осыдан мынау телевидениеде бәрі тікелей эфир деп ойлайды екенмін. Сосын бір программа ашатын болдым. Программа оны тікелей эфир дей ма дейді, иә деп қоямын. Мен енді телевидениені көрмегім, кассетаны әлі білмейтін адаммын ғой, енді келдім. Содан кейін тікелей эфир. Тікелей эфир басқа мен ойламаппын енді. Осындай запись болатынын, жазып алуға болатынын оны ойламағанмын ғой, соны иә тікелей эфир деп. Соны бәрі айтады, сен қалай жүргізесің, телевидениені білмегенсің ғой дейді. Енді қалай жүргіземін, жүргізім кәдімгі дейді. Жоқ, сен тікелей эфир, енді басқа қалай жүргізуге болады деймін де. Сөйтіп ана Бағлан ағамда қолдау көрсетіп қорықпа дейді де. Сөйтіп бірінші эфирді біз сол тікелей эфирде бастағанбыз. Міне телевидение. Нешінші жыл аға? Бұл енді сол 94 па, 95 па сол кездер ғой енді. Сонда енді мынадан бастадым ғой. Ол кезде Жандос Көкім, қазір енді ол кісінің бәрі біледі. Жандос Көкімов, ақш, ксро, енді олар екі мемлекет қырғиға оқып болды, бірақ соғыс алмады ғой. Олар соғысты, соғысқанда рингте соғысты. Спортта. Иә, рингте кәдімгідей ақш, ксро, кеңес одағы арасында матчтық кездесу болды. Сквер Гарденде, қазір Головкин шығып жүрген Мэдисон Сквер Гарденде. Иә, сол Мэдисон Сквер Гарденде бірінші болып 48 килограммда салмақта Жандос Көкімов ашты осы кездесуді. Ал енді бүкіл сіздердің басшылары қарап отыр, Жандосқа жеңілуге болмайды. Өйткені бірінші рет жеңілсе, бірінші шыққаны, ол енді бәрібір беделге нұқсан ғой. Сондықтан Жандос барын салып қарсыласын ұқтады. Төрешілердің бүйрек бұрғанын бәрі іске аспай қалады, өйткені сабап тастайды ғой таза. Сөйтіп алғашқы жекпе жекте сол кезде кеңестік бокс жеңісі ол қазақ баласы Жандос Көкімов. Алғашқы программаға сол Жандос ағаны алып шықтым. Түсініксіз. Иә, міне біздің осы телевидение келу. Енді Амангелді осы сұхбатты көріп отырып, біздің көрерменіміз хабарласып отыр екен, бір ауыз тілегі бар екен, тыңдасақ. Тыңдап тұрмыз, қайырлы таң, ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум, қазақ елі, құрметті таңшолпан жүргізушілері. Жаңаорғаннан ерубай ағам. Амангелжан, мына сенің хабарларыңды, мына сенің ойын жүргізулеріңді тыңдап отырамыз. Қуантты отырамыз, біздің де қазақтың бір махараджасы шықты, Николай Озерба деп. Сондай ақ мына сенің болашақта да әлі де болса жетілдіретін тұстарың жетеді. Баяғы Николай Озербтың передачаларын қайта қайталап көрген өте жақсы деп ойлаймын. Екінші, мынау біздің қазақ футболының өркендеуіне легионерлердің үлкен әсері бар. Сондықтан қазақ мақалы бар ғой, сатып алмай құл болмайды, өзінен тумай ұл болмайды деп. Өзімізден өсетін ұландарды шығару жөнінде үлкен басшылықтардың қасына көп жүресің, соған мәселе қойып ұлттық команданы шығаруға тырысатын бір қамқорлық жасасаң деп тілеймін. Рахмет айналайын, өмір жасың ұзақ болсын, мына спорт журналист дейтін атақты дақ түсірме. Рахмет, алла риза болсын. Енді осы сұраққа егер пікір білдіреміз десеңіз, жарнамадан кейін білдіруге, дәл қазір бізде ұлттық арнада жарнама. Одан кейін құрметті көрермендер, сұхбатымызды жалғастырамыз, қызық сұхбат болып жатыр және кішігірім ойынымыз да бар. Алыстамаңыздар. 3-4 Балымбет, Балымбет қайтадан қайтты, сол қазір екі ойыншы. Құрметті көрермендер, шынымен арасында өте қызықты сұхбат болып жатыр. Футбол турасында, Қазақстан футболының турасында. Енді Амангелді, сұхбатымыз одан әрі жалғастырайық. Сіздердің жүздеріңізді матч кезінде енді комментатор болған кезде ешкім көрмейді, тек қана дауыстарыңызды естиді. Енді осы турасында
кадр сыртындағы атмосфераны сипаттап берсеңіз, вот шолақ шалбармен келіп, футболкамен келіп отырып жүргізген кездеріңіз болды ма? Енді неге екенімді ұмытып қалдық, бірақ біздің кезімізде мына интернет деген болған жоқ қой. Әлем чемпионаты 1998 жылы. Дияс Ағомаров екеміз жүргіздік сол чемпионатты. Сонда біздің қолымызда енді өзің ойла, интернет жоқ. Ешқандай сайт біз аша алмаймыз. Біздің қолымызда матч протоколы болмайды. Франция мен бір команда ойнап отырсын деген. Бізде кімдер шығатынын білмейміз, ешқандай дерек жоқ. Біз ана несін ғана сатып алғанбыз ғой, трансляция өзін ғана оларға ақпаратты қолдау үшін көрсетпейді. Енді екеміз келемізде мына тіркелген әлем чемпионатына барған футболшылар ғой, 30 футболшы ма, 24 па, 23 па. Сол футболшылар білеміз енді толық. Францияның құрамы мынау, Нигерияның мынау, Аргентина мынау, Франция мынау, Бразилия мынау. Кімдер шығады? 11 шығады ғой енді. Ол бәрі шықпайды. Ал енді тренер жаттығу жасап жатады. Сол кезде анау енді біз енді көрерменнен артықшылығымыз бар. Сигнал 10-15 минут бұрын аламыз. Сонан кейін екеуміз қараймыз анау. Мынау бар екен, Карамбио бар ма? Бар. Багасян бар ма? Бар. Солай Лизаразю. Біз енді екеуміз де футболды жақсы түсінетін әрі білетін комментар болғаннан кейін біз ана жүйені білеміз. Мысалы қандай 4-3-3 па, 4-4-2 ма, 4-5-1 ма білеміз. Енді кім қай жерде ойнауы мүмкін екенін білеміз де. Мысалы үшін десем ортада ойнайды деген сияқты. Бұлан орталық қорғаушы, Бартес қақпада. Өздеріңіз реттеп аласыздар жасы. Иә. Соны ал енді көрерменнің не шаруасы бар, қызықтырмай тұрсын. Қолыңда бар ма тізім, жоқ па, таныстыруың керек. Сода бірінші қиындық сол болды. Не? Өйткені бізде дерек жоқ. Қазір бір сағат бұрын негізі құрам емес, кім қалай ойнау қозғалу мүмкін түгел графика. Аналитика, мониторинг барлығы шықты. Е, бәрі тұр. Бас көп қалсаң сол ойыншы туралы. Біз енді оны қайдан жинаймыз? Ол ойыншының қайдан не істеп жүрген, мынау Ресей басылымдар содан қараймыз. Оның өзі киоскіден күтіп отырып алу керек. Бір рет шығатын газеттер де болды. Сонда оныңыз қандай, қиын заман еді. 98 әлем чемпионаты. Міне, сондықтан біз анау неге кеткенбіз, оның есімізде жоқ, бірақ анау қалай қиналғаным ол әлі есте. Дегенмен, аға, дегенмен дәл сондай қиыншылықтың арасында қазақ журналистикасының аңыз комментатор атандыңыз, Амангелді аға. Аңыз деген білмеймін, айтуы біз. Біз үшін аңызсыз, аға. Жастар үшін аңызсыз. Былай болды. 1997 жылы әлем чемпионатының іріктеу матчтарында ол кезде Хабар тарихы Нұрсұлтан қыз Назарбаева басқарады. Сол кісіге бір ұсыныс айтты деп өзім ойлаймын. Әлде өзінің идеясы ма? Біз осы әлем чемпионатын ресми сатып алып көрсетсе қайтеді деген әңгіме жүрді, мен білмеймін. Бір жиындар өткен, күндердің күнінде пікір екіге жарылған. Бәрі айтыпты, бұл футбол қазақ тіліне көнбейді. Футболды қазақша жүргізетін болсақ, біз ұятқа қаламыз. Сондықтан бірінші кезекте анау төселген шетелден мамандар орыс тілді әкелейік, солар жүргізсін, сөйтіп біз көрерменге дұрыс дүние ұсынайық. Бірақ Дариға Рұстанды көнбей қойған. Егер ол орыс комментаторларымен орыс тілінде қалып жүретін болса, маған ол не керек? Ресей телевидениесі бар, басқасы бар, содан көрсін. Керісінше қазақша. Хабарға ол мен әкелуім үшін қазақша әкел. Содан жиындардың жиындары өте бастады. Күндердің күнінде мені шақырады, босаға дейді, мен ағай мен сағай өткізіп отыр екен. Неше түрлі біздің ақылды ағалар отыр сол жерде. Былай қазақ тілінің жанашыры ана жерде қазақ тілін жек көріп отыр. Оны енді айтпай қояйын, аты жөнді ұяттарымыз. Содан төрде тарасында отыр екен. Анау босағада тұрған бүйтіп күлімсіреп қарады да, Амангелді деп, ау, айтшы шыныңды деді. Футбол қазақша жүргізуге бола ма деді. Әрине болады деді. Ал жердегілер енді үлкен кісілер, ой, олау не айтып тұр, тоқтаңыздар сұрап ойын. Ал саған тапсасам жүргізе аласың ба деді. Әрине мен дайынмын деді. Онда болды деді.
не біз аламыз қазақша жүргізеді мынау, не алмаймыз өздерің біліңдер деп орнынан тұрып кетті. Содан бастап? Не, содан бастап. Айтпегенде енді сол кісіге осы тұрғыда рахмет айтамын. Егер сол кезде мынау өте бір жақсы идея екен, орыстан комментатор күні бүгінге шейін қазақша болмайтын еді. Әлі сол орыстан комментатор әкеп сөйтіп отыратын еді. Енді Амангелді аға, осы ретте біздің режиссерлердің дайындаған бір керемет видеосы бар. Дәл қазір сіздің комментаторлық өнеріңізді тағы да бір паш етсеңіз, ерекше футбол болайын деп тұр. Жігіттер қыздар, телевизорды, теледидарды жаймын деп жақындатып, аха, матчты бір көрсек. Қай монитор? Аха. Көрінеді ғой? Чемпиондар лигасының киімі. Біздің ауылдың балалары не? Аха. Ана Ермектегінің баласы. Ана Қошанның көршісі. Олар қайдан шығады? Мынаны қолдан танимын ғой. Мынау өзімнің інім. Аха. Күліп қойды. Мынау өзім не? Бұл Манчестер Юнайтед болуы мүмкін. Үлкен боласың баласың, кішкентай балдармен. Енді қол алысып жатыр екі қос команда. Мынау үлкен жігіт қайында болған, бой ұзын. Мынау жігіт болған. Ал кеттік, бастайық аға. Сен бастай, мен қарамын мынандай, мен көрмеген мынау. Сол қапталда қарбаласқан сәт, қызыл жейде киіп жатқан, киіп алған футболшы. Рахаттан көрігі, бұны сөйлеудің қажет жоқ, қарасын. Несті бақытқан қарым, мана өз. Жейде шақсы екен, ана да жейде де жоқ. Айналай, өзің қосына қолса ғойын деп. Не деген комбинация десеңізші? Ой бар ғой, намыс бар. Жылу жүгі дайым, бірін-бірін, бірін. Шеберліген шеберлік шыңдау көрді. Әркім өзің ауласын, намысын қорғауда дәл қазір. А, намыс чемпионат деш пе? Құлау күн енді. Мұна бізде осы тұрғыда айту керек, бізде ана бір патриот дейді ғой. Қарасы біреуі шетелдің ойыншыларын жедесін құмарымызды, біреуі Тобылды киіп жүрсе, біреуі Қайсарды киіп жүрсе, біреуі Алтайды киіп жүрсе, біреуі Мақтаралды киіп жүрсе. Бізде осы тұрғыда айтуымыз керек. Бір намыс деген сөз бар, сен өзің айтқан. Намыс осыдан басталу керек. Барселонаның жейдесін киіп жүр, Барселона қайда тұр? Каталонияда бүйрек боратындар онсыз да көп. Бізде осы жетіспейді, біздің кумиріміз сол Месси жұрт білетін. Кумиріміз Криштиану Роналду, ақсақалдарға шейін біреуі Барселона, біреуі Реал. Осылай отырады. Ал осы мәселе, ол күрделі мәселе. Біз өзіміз жақсымыз керек, жақсы көруіміз керек. Алдымен туған ауылыңның командасын, сосын барып туған облысыңның командасын, содан кейін барып туған республиканың командасын. Міне, бізде бірден Барселонаға бүйрек барады, сосын Реалдың жақтаушысы шыға келеді. Ол түбірімен қате дүние. Өйткені мына Түркияда әркім өз қаласының жанкүйері. Олардың арасынан өте қиын табу. Басқаларға бұйрық болады. Дұрыс айтасыз. Бәрі Фенербахчені киет, Галатасарайды киет. Дұрыс айтасыз. Енді бұйыртса, болашақта 1-2 жылдықта біздің де ойыншыларымыз, біздің де оқушыларымыз, осындай балақайларымыз, біздің жергілікті құрамалардың шіркінай сол заман футбол клубтарының жейдесін киет бұйыртса. Енді Амангелді аға, тағы да осындай уақыт бөліп келгеніңізге көптен көп рахмет. Керемет сұхбат болды. Сонау замандарды тағы бір еске алдық. Тағы да мейрамыңызбен, мерекеңізбен шын жүректен құттықтаймын. Құрметті көрермендер, бүгін бізде қонақта болған спорт журналисті таныстыруды қажет етпейтін Амангелді Сейітқамбарды. Құрметті көрермендер, дәл қазір ұлттық арнаны аңдатпа, одан кейін бағдарламаны одан әрі жалғастырамыз. Рахмет аға.